әскери дала оқу жаттығулары 10 күнге дейін жалғасады. Бұл жерде қазір запастағы офицерлер, сержанттар мен қатардағы жауынгерлер де бар. Әскери дала жиынының кезінде қайта погон тағып, қару асынады. Бүгін міне 180-нен астам қатысушы әскери дағдыларын еске түсіріп, қару асынып, түрлі жаттығу жасап жүр. Магазин первый снимай. Предохранитель, раму. Контрольный спуск. Аға сержант Аян Жүніс Сәулекөл ауданынан келген білікті программист. Далалы оқу жаттығу барысында қару асынып, әскери дағдыларын еске алып жүр. Себебі 2004 жылы міндетті әскери борышын аяқтаған. Қолға автомат алмағалы, каска кимегелі, бронежилет кимегелі 20 жыл болған екен. Соның бәрін жаңғыртып, еске түсіріп, әскердегі жас кезімізді еске алып жатырмыз. Жастарға айтатыным, әскер қатарынан қалмай, бәріміз осы елді қорғауға, отанды қорғауға міндеттіміз, сондықтан да осы міндетімізді қашанда абыроймен атқаруға бәріңізді шақырамын. Биылғы жылы оқу жаттығу алаңдарына Лисаков және Әулиекөл өңірлерінен келіп отыр. Бүгін саптағы әскерилер атыс қаруын қолға алып, атыс кезіндегі қауіпсіздікті еске алды. Одан бөлек жауынгерлік даярлықты шыңдау үшін атыс қаруынан нысанаға оқ атты. Оқу жаттығуға келгенде 10 күн бойы далалы аймақта тұрады. Ол үшін барлық жағдай жасалып отыр. Мәселен, жатын орнынан бастап асханаға дейін жабдықталған. Күнде таңғы сағат 6:30-нан кешкі сағат 10-ға дейінгі күнтізбесі деп айтамыз, сол күнтізбесіне байланысты таңғы ас, түскі ас, кешкі ас және де осы таңғы сағат 9-дан сағат 1-ге дейін сабақтар жүргізеді. Осында офицерлеріміз бен сержанттарымыз өте жақсы дайындалған. Және де бүгінгі таңда қару-жарақпенен атысы болады. Оқу жаттығулар 13 шілдеден 19 шілдеге дейін жалғасады. Осы аралықта әскери дайындықты, саптық дайындықты пысықтайтын болады. Хамза Нұрпейісов, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы.